Қарашай Шеркеш республикадың түрлі тармақлардың елшілерін үкімет сауғаларымен үрметледілер. Түркия үкіметінде Сабантой байрамы озды. Оның қалабында бұлғарафлардың әйелді ортақшылық еттілер. Москвада этнология мен антропология институтының Россия академиясының ілмі кітап баспасында ноғайлар деп аталынып, ілмі монография шықты. Үйіңізге яқшылық, эфирде Қарашай Шеркеш телерадиокомпанияның ноғай бөлігі береміз соңғы хабарларды. Қарашай Шеркеш республикадың Эмбас қаладың туған күнін юртымызда кең етіп байрамшыладылар. Даңқ естеліктің янында ұлаталық қауғада янларын бергенлерді ескерділер. Маданият үйінде болса, түрлі тармақлардың елшілерін өкімет сауғаман өрметледілер. Республикаға Эм-Черкес қалаға бағысланған амалламалар аталықты қоршалап соғыс майданларында янларын берген батырлерді ескеруден басланды. Қарашай Шеркеш республикадың басшысы Рашид Темрезов, правительство ағзалары, ветеран ямағатшылығы, патриотлық күплердің елшілері, даңқ естеліктің янында ұлаталық қауғада янларын берген егітлерді ескерділер. Соң республикадың етекшісі баленше йылдардың бойында өзлерінің күнделік әрекеті мен етімсілері мен юртымызды өрлендіруге номай қосымларын еткенлерді өкімет сауғаларымен өрметледі. Өкімет басшысының бұйрығымен ұлаталық қауғаның қатынасушысы Юнус Қаракетовқа Россия Федерациясының батыры деген сыйлат берілді. Сауғады Рашид Темрезов өлген егіттің тудықларына ұзатты. Сол күні Россиядың президентінің алған бұйрығымен өз елінің оңғайлығы үшін әрекет бар дырған адамдарымыз түрлі дәрежелі орденлерге тиесілі болдылар. Олар үкімет құлықшылары, врачлар, оқытушылар, ілім құлықшылар, юристлер, экономистлер, спорт юландырушылар, эм-артистлер. Қайырлы болсын сізге, қайырлы байрам болсын. Бүгін біздің республикамыздың туған күнінде басталған байрам, байрам күні. Ол белгілі адамдарды Қалабамыз белгілі адамдарға сауғаларын берді. Соның ішінде тағы да жазушылардың есімін берді. Сол себептен бәрімізге де игілік, қуаныш, насип. Бір бірімізбен татым жасаңыз, бір бірімізді халықтар ара таныштық болсын. Міне Қалабамыздың жанында, қасында, алдында бірге бірге болып жүргенін Алла қалады өзі. Былай келісімше сағаш етсем, Аллай сауғаны алырша бір іштеген де болмам, еткен де болмам деп келісіме көліме дала келеді. Сонра ол сауғаға көре енді мұнан арыда келісіне аңға көре жүрітірге керекті, аңға көре ішілерге керекті. Ол себептен көп зат тетілет. Бүгінде Ден Республики барығында алғышлайма, ол ұлы праздник бұла. Бұл күндеріне Аллаһ тағала көп етсін. Алдымызда тұрған тамадамызды, тамадамызға білек болып, аны еткен затларына болышып жашарнасын Аллаһ тағала кесіп етсін. Рабет Кокова, Медина Жанкөзова, Артур Мұхцы, Ренат Муков, соңғы хабарлар. Карачаевск қаласының үкімет университетінің негізінде Саулай Россиялық ғылымы практикалық конференция озды. Оның басы сабы Россия Федерациясының көп мүлетлі халқыларының этномаданиятын өз басқалығын беркіту болды. Оның құлығында тарих ілмілерінің кандидаты МГИМО-дың алдышы ілмі құлықшысы Ахмет Ярлыкапов қатынасты. Бізде 222-ші жылда СВО басланды. Сол заманда белгілі болды, бізге қарсы тұрған адамдар бек көп құлық жүрдеді ояқтан. Соның үшін бізге бұл мәселеді бәр яқтында қарап, тергеп білмей керек, қайтып халқты біретпеге, қайтып халққа міне бір Ресейде яшайтаған халқ сезімін беркітпеге. Сол мәселелерді біз өте атқан конференцияда түрлі-түрлі яқтан шел қарап, ойлап, коллегаларымызбан сөйліп, бір практикада етіп болатан
нелерді ойлап шығарайық боламыз. Соны мұнан мен бүгінгі еткен сөзімді, сөйлеген сөзімді, ислам дінімінің байланысылы бөтінде мені яслықтың өз сезімі ақында сөйледім. Көп кризислер болайатыр ояқтан, мені ислам яқтанды көп мәселелер бар, бұлай халқтың өзінің сезімі яқтанды көп мәселелер бар. Сол мәселелерді мені этнология, социология яқтан шегіп қарап, өзімін коллегаларымына көрсетіп, мәселелер салып, соларды бүгін мен ойлаймын басқа сөйлей айтқан докладларда да ойлап қарайықпыз деп. Менің ойымша, шо мені мүлет сезімі. Мүлет сезімі, менің ойымша, мені біз Ноғай халқтың еңді сүйген асын қарасақ, Ноғай шай. Ноғай шайда тұзда, сүтті, бұрышта, майда, бәрі затты келіскен неде қосылады. Мені біраз тұзын ауыр етсең, ол Ноғай шай болмайды, дұрыс болмайды. Соның ойынша, менің ойымша, мені Ноғайдың сезімі, халқтың сезімі, бәрі затты өзінің елінде тұрмарық. Дін, тіл, әдет, мәдениет, бәрі затты өзінің елінде тұрмарық. Бір зат артық болса, ол дұрыс болмайды. Соның үшін, менің ойымша, мені шо баланс болса, бегару олады деп. Түркия үкіметінде ата-бабаларымыздан қалған Сабантой байрамын кең етіп байрамшыладылар. Бұйыл байрамға тыс қыралдан келген Ноғай елшілері ортақшылық еттілер. Байрам қалай өзған ақында шайыр Зухра Булгарова хабарлайды. Тектінің өгінлерде Түркия республикасына бірнеше адем болып, Қарашай Шеркеш республикасынан барып келдік. Икон Сабантой байрамына, ұл Сабантойда әрбір елден, тысқыралдағы елден адамлар қатынастылар, Ноғайлар қатынастылар, көтерісі келіп, бекзалықланып икон байрам озды. Иорданиядан, Германиядан, Голландиядан, Румыниядан, ең басқа шет елдерден адамлар келіп, олармен бірге таныстық, көрістік. Ноғайлар яшауын сорадық, әлін сорадық, қайды екендерін, қайтып яшайтағандарын. Бірінші күнде бізді ауылларға әкеттілер, Ноғай ауылылар бар екен, ол ауылларын аты. Есімізде Ағыл ауылы, Қарақұра ауылы, Қырқұйы ауылы, сондай Секер ауылы деп көп ауылылар бар екен. Ноғайлар онда яшайдылар, өзлерінің үйлері бар, өзлерінің ешлері бар. Сол көре, екінші күн, сол бірінші күн оқта концерт те болды, сол концерт деді қатынастық, ерлар ерланды, түрлі айтулар айтылды, көтересі қуандылар. Екінші күн болса, икон Сабантой болды. Сол Сабантойда да көп адем қатынасты, бір 5000-ға жуық адем жиналды сол майданда. Культурамызды біздің Россиядан, Россия Федерациясынан түрлі санатшылар барып көрсеттілер. Дағыстан республикасынан бардылар, Шешен республикасынан, Қарашай Шеркеш республикасын енді ұмытпайым, Ставрополь крайынан да көп ноғайлар бардылар. Бізді бек ару қош көрділер, бек ару елықтылар. Біз көп сүйініп, көп хабарға толып, жүрегіміз көтеріліп, сөйтіп ару болып үйімізге келдік. Аллаға шүкір. Бірінші күнде асау ерламаға керек еді, ама асаудың елі икон, өзіңіз білесіз. Асау оғын қатына салмады, басқа амалламаға кетті, ама соңында асауға біз өзіміз барып, Истанбулда көрсіп, студиясында хабарласып, шайын ішіп, сөйтіп қайттық. Аллаға шүкір, барзатта ару, көтері ноғайлардан саулай Кавказда яшайтаған бар мүлетлерге де, бар халқларға да икон салам алып келдік. Сіз саламын сізге беремен. Сол күнлерде Түркия үкіметінде белгілі мүсінші, әмсуретші Көшәлі Зарманбетовтың да икон көрсетпесі озды. Айтпаға Зарманбетов көплеген халқылар ара көрсетпелерді қатынасқан. Олар қыралымыздың бас қаласы Москвада, тыс қыралыларда, Францияда, Түркияда, Қазақстанда, Керу Кавказдың Баленше регионларында үйгінланған. Қызықсыну болды, бәрді кеткенде соң концертке кеттілер, олар оннан уже сөздер айтып бастылар, мені жібермейділер, ане сұрау береді, көбісі түркілер,
түркнуалар да бар, түркнер деген соларға бір яны жарады мен қолықларым, деген сол бағыстыған бізім түрк мүлеткен, ноғайда бәйтім түрк мүлеткен, деген сол мен Қазақстанды талылған алтан әдем деген бар, оның бөркі бар. Бір заңды қолықларымық бөркін салам. Мен айтам, мен оны орламайым, мен көрсетім, болған бір заманды сонда кейім, сонда бөрк, а мен оны алам деп өзім қолықларымық керек ерінді саламын. Мен айтам, мен мынау табылған береді деп, бәрі қызығын тыңлайды, осын тамғаларына қандай айтам, мен көп бар екен, майянысадым, біз жеткішілер, жетісалар көп онда, қоңыратлар, аслар көп бәрді. Біреу айтты, мені затым, фамилиям татар деді, мен білім ноғай екен деді, мен тамған былай деді, мен тамғанды біле табылмасаң, тілді білім, тілді өйтілген болса, айып жоқ, тамағыңды білесің. Көбісі соны мен сүйіндім, неяғынын орды мұтылған жоқлар. Дессалар, шығалар, нелер, құрқалар, біз 2-9 болып жүрдік 24-інде. Біз әкеттік 40 көйден ауылға, сол ауылда 40 көй болған, суларман. Онан алды келгенде, олар бұрынғы қайтып келген ноғайлар нақында қабар айтып басады. Бізгілер барғанда, онда шақырып, түркілер айтқан екен, ноғайлар, мені біз спайерлер береміз сізге, тұрыңсып. Сон біздің мырзалар айтты, жоқ, бізге спайерлер керекті, бізге өлім бар ері, су бар ері. Сонымен біз әлі болатаған ерлерді, біз шөлдейін деймін. Есі түрік байрақтар ілінбесе, мен ойлағаным күнбатардың жанында, Нариманның жанында, Лимонда ауылдың жанында бір ер едім. Негесе, соны хабарласқанда да көбісі айтам, неге біздің ноғайлар сонда тыныс болған, өлең өскен жерлерді табады. Ол қанымызда бар екен. Неге десе, біз қойлар болмаса, атлар, сиырлар болмаса, бізге басқа астар керекті. Сүттен ноғай шай болады, пыстақ болады, не болады. Сонымен олар да қалдырғалар бәрінде. Сөйлегенде тек ноғайша сөйлейміз. Ноғайша сөйлейміз. Даже олар мен қарадым, бір жанды біздің мында бір жерде орыс тілді қосамыз. Орыс түрік тілді қоспайдылар. Яңларды қыралымыздың бас қаласы Москвада Этнология и антропология институтының Россия академиясының ілмі кітап баспасында «Ноғайлар» деп аталынып, ілмі монография шықты. Ол «Халқылар ара мәдениетлер» сериядың 38-ші томы болады. Онда Россиядың 111 халқының ақында толы білдірулер бар. Бұл серия қыралымыздың үкіметлік премиясына тиісленген. Кітап Россиядың гуманитарлық ілімі фондының демеуімен дүния көрген. Кітаптың жауаплы редакторлары академик Валерий Тишков, Қарашай-Шеркеш ілімі тергеу институтының алдышы ілімі құлықшысы, тарих ілімілерінің кандидаты Заида Зидеева, тарих ілімілерінің докторлары Рамазан Керейтов, Вадим Трипавлов болғанлар. Коллективлік монографияға ноғайлардың тарихи мәдениеті ақында сирек білдірулер кіргенлер. Біз бұл кітаптың үстінде құлықты басылағамыз, сөйлесіп басылаған заман ол 2018 жылдың ұзында Институт этнологии, антропологии имени Миклуха Маклая, Российская академия наук. Сонда біз ілім құлықшыларымен сөйлеп бұл кітаптың үйкен құлығы етілмейі керек еді бізден алдын. Ол құлық етілмей қалып, бұлар бізге сұрау салдылар. Біз міне ноғайлардың ақында бізім үйкен міне серия, бізім институттың сериясы «Народы и культуры» 92-ші жылдан алып басланған. Соның ішінде ноғайлардың ақында біз сөз айтсақ әру болар еді. Әр томның ішінде саулай қайдай томлар шығарылған, солардың саулай выходные данные. Орыслардан алып, міне біздің алдымызда «Тунгуса манжурские народы Сибири и Дальнего Востока». Но мен Тишков Валерий Александровичқа айттым. Біз бұл құлықты 21-ші елді құтармаға керек едік. Но бір сораудан сорау, бір сораудан сорау сонымын біраз кешіктік. Міне уже шыққан заманда мен міне тек аралап қарадым, менім ойым. И со ойымын мен Тишков Валерий Александрович қайда айттым. И интересная вещь получается. Серия начиналась с тома «Русские» и завершилась «Ногайцами». И понимаете, а вот если призадуматься,
русско-ногайские отношения, ногайско-русские отношения, они же были очень крепкие. И свидетельство тому, что это вот уже несколько изданных томов по посольским связям России с Ногайской Ордой. Ногай районның икон халқы ауылынан замандасымыз Ислам Байысов кеспілі врач. Сосияса дем кеспісі мен біргесіне ызбасарларымызды білім дүниясыман айқастыру мұратта Капибара деген атпан білімлендіру проектінде түзген. Проекттің авторында қонақта журналист Асан Найманов болды. Икон халқы ауылынан Ислам Байысов Москва қаласының Пирогов атлы Россиялық медициналық университетін оқып бітірген МКОЛ-ына кеспілі врачтың дипломында алған. Оны мәді қанағатланып қалмай, Ислам бүгінгі күнді Қабарты-Балқар өкіметлік университетінде қосымша білімді алады. Моего отца зовут Ибрагим, родом он отсюда, с икон халқа. Менім атам Ибрагим, ол икон халқа ауылының Бондыр тарабынан. Көп йыллардың бойында милицияда істеген, сөйлегі заманда тиісті тыншаюды. Бәленші йыллар әйеліміз бен Ямал-Ненец автономиялы округында яшағамыз. Мен өзімде сонда туғамын. Әйелді үш бала болып өскеміз. Олар мен, інім Булат, қарындасым Инна. Әлі мектепте оққан заманымда атам-ананам маға анатомия бойынша атласты үйреткенлер. Мектепті құтылған соң, Москватың Пирогов атлы Россиялық медицина университетіне оқуға түскемін. 6 йыл оқып, қолыма педиатрия кеспесі бойынша дипломымды алғамын. Артынсыра ординатураға да оқуға түстім. Бірінші курстан алып, жоғары оқу отанының социалық яшауында белсенді қатынасқамын. Университеттің КВН командасының капитаны болғанмын. Землячествода ашқан едім. Менім еткен сайлауымды атам мен анам ем абайым бек демеулетілер. Оларға мен икон саубосынымды айтамын. Кеспімнен де басқа мен капибара деп атап білімлендіру проектін түздім. Неге десең, бүгінлерде оқушыларға бірлік өкіметлік экзамендерін бермеге айлақта қиын болады. Сол мұратпан ясаденберге ярдам ету үшін бұл проекті яшауға ендірдім. Сонымен біргесіне көп болмай капибара деп атап білімлендіру проектінде түзген. Оның беркіткенінше, сондай проектлер әлігі заманда яс яуқатын бос заманларын пайдалы озғаруға өз себебін тидіреділер. Ақыллы білімлі ердесіміз яс адамдарды тек бірлік өкіметлік экзаменлерге әзірлеп қалмай, берк емсапатлы білімлермен әжетсілеуменде кәрлейді. Сол зат үшін Ислам бәр амалларды да түзген. Бос заманында бәленші кітаплар оқып, өз білімінде тереңдетеді. Айтпаға оның үйіндегі бай кітапхана әркімді де сейірге қалдырады. Онда көплеген даңқлы әлімлердің, емгезушылардың кітаплары үндірікті сыйлы орында тұрадылар. Асан Найманов, Али Бастанов, соң хабарлар. Еркін күрес республикамызда енді кең яйылған спорт түрлісі болады. Көп болмай, үртіміздің преградная станциясында еркін күрес бойынша Россия алдышылығы озған. Онда еркен шахар поселогынан яс спортшы Амаль Джандубаев қатынасып барғылы бірінші орында алған. Ең ұшымен біздің қалымдасымыз Асан Найманов елғысқан. Преградная станциясында өткен алдышылықта қырал бойынша 34 регионнан еңде күшлі күрешшілер қатынасқандар. Сол турнирде 62 килограммға дейін ауырлықта ердесіміз Амаль Джандубаев барғылы бірінші орынды алған ембелбауға да тиесілі болған. Озған айда преградында чемпионат России болды. Онда около 300-350 участников кен разные-разные республикардан. Алты сұхат кеткенмен соперниктер Осетиядан болын, Дагестандан, финалда біздің республикадан болын яс, Рустам Долаев деп, Саха-Якутиядан болын яс. Алты ясынан күресіп басыламан, на спортқа кен мен братым. На күрестен мен бек көп зат ағаман яшаудан да, спорттан да, бек көп затқа үйреткен мені. Сау болыңыз тренерлерімге, Каракаев Елдар, Матакаев Билял, Абулов Руси, Канглиф Ислам, бек көп қолға тілген наушын. Мен яшауда спорт күресті ағанына бек разыман, сауыңыз мен матамға, анамға, орда бек көп заткенер маға. Еміне бүгінге мен Надине Дютрамон Равинде. Сахалинде үш суат кеткен мен, Сауыда сондан едім мейсінлер. Сауында дастырышын еңдім. Сапениклерді аруыз қатылар. Мұның алдын бірнеше еларытты Амаль еркін күрес бойынша Ясиевқа арасында Европа алдышылығының генгушісі болған. Алдыда Амаль Джандубаев еркін күрес бойынша Ноғайдың бірінші әлем чемпионы да болар деп сенгіміз келеді. Сонда еғары сенімлерді оға
Ноғайстан комплексті спорт школасының Эркінхал қауыл филиалындағы тренерлері Эльдар Каракаев, Билал Матакаев, Ислам Кангриев, Эм Руслан Абулов етеділер. Неге десен Амалдың кең спорт дүниясына бірінші адымлары мұннан басланғанлар. Амал кішкелі бертілі, біз разницамыз зона дей күнту, оның первый тренеріне Эльдарман Билал, біз бір зауда да тренировать тетанек, біз мені көп болмай, яңы тренировать пасанымыз бір 4 оғады жүр. Со 4 жыл арасында как тренер, а так Амальман как с детства бергейс паратаник в кишкелею. 6 лет ему было, и кишкелею на завода в Анердейске заварит, и на Янг зал сам в Анцуме, да. Уже кишкелея от ясно бертли, это уже. Так 4 жыл тренировать пасаны, со 4 жыл арасында бергейс Амальман сей. Бреугеде секрет то, мында то, что кулуот песем шиде волахту, и Амальда трудоспособный бек рабочий яс, пахат этот бек. Шкілі берді, сол баладан берді, ару занимасып келеді, и соның үшінде результаттар болады. И ару работа кетеді, ше тренерский де, и контренерлерімізде ару работа барады, бізге помогайтын етеді, бек спаченный ару работа барады. Амалдың бұңғы етімістеріне сүйіне боларыз, әлбертті, разысыва әнті келіктегіз қайдай болар екен? Ну, альхамдулилла, в любом ситуации, уже бек икон результат деп шитаты деді, но... Ну, до 23 мне на Йода первенство России деньги. До 23 лет, а малого жены 19 лет, не то сам малого, не то 4 года. Он один из младших самых был. А руи кон именитый спортсмен, уже по взрослым говорю, что там нарта деньги. Шагает пейдия? А что, не то возраст намного старше, хотя амаль уже ару зрелый борьба кошты, уже ару деньги. В будущем, да, иншалла, только планируем еще больше усилий прилагать, ничего. Енді болса солыплы күресші Албанияда өтеуі қалдыршылықта еңді игілердің санында Россиядың сыйын яқылайық. Ашы бек қуанамыз, күн сайын қолға өтеміз, 4 тренер оламыз. Эльдар Каракаев, Билал Матакаев, Үшік Абулов, емен. 4-өміз күн сайын қолға өтеміз, старат істеміз. 4-өмізді младший группа, средний группа, старший группа. Всегда күн сайын сайымызда бірге олма, старат істеміз. Амалдың результатларына бек сүйінеміз, бек разымыз Амалға, за то, что он старается, выкладываться этот танына. Көп балар бар, старатсы этот тан. Старатстан балармен қолға өтеміз. И Аллахтан болып, орда да бар, пример бар, Амал бар, Керейтов Амал бар, Ислам Байсов бар, второй призер России, Эльдар Катаганов бар, с кого пример брат. На них смотреть, кішкі балалар сорға қарап, сордан пример алып, и сордың результатларын осындай Аллах етсін, сұзатқа стремить істеміз. Асан Найманов, Али Бастанов, соңғы хабарлар. Алдыда күнәлі ақында қысқа білдіру басылғалы тұрған нюмат тек игі хабарларда кесін. Яқшылықпен қалыңыз. Бүгін 42 айының 23-інде Қараша Шеркеш Республикада күн аралас бұлытлы кеше ямғыр. Черкес қаласында кеше ауа 14 градус, күндіз 20-ға дейін елінеқ. Ноғай районда бұлытлы күн, кеше ауа 15 градус, күндіз 20-ға дейін елінеқ.